рухани жихатты пайгамбарыбыз алейхиссалам үлкен жихатқа теңестірген. Әлгі анау шайқасқа қатысып, қан төгіп, соғыс шайқастарға қатысқаннан өзімен күресу, рухани күрес бұл өте қиын адамға келеді. Мұсылман деген ол бейбітшіл халық. Мұсылман әрқашан амандықты, тыныштықты қалайды. Кез келген адам өзінің бір әмірмін деп, немесе басшымын деп ол жариялауы, ол шариғаттың ешбір рамкасына сыймайды. Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде иман келтіргендер, мұсылмандар, сендер бірінші Аллаға бағыныңдар, сосын пайғамбарға бағыныңдар, өздеріңнің араларыңнан шыққан басшыларға бағыныңдар. Онлайн әмірлерге, басшыларға бағынамын деп, ол тура жолдан адасып, қателік жасап, заң алдында қылмыскер, ал шариғат бойынша күнәһар атанып қалмау керек.